Дидар осы майдан бастап шамалы ауырғаным ауырып қалды. Со таразда операция болды. Со тараздан екі айдай жатып осы жаққа келдік. Осы больницада қазір онкологияда жатып медицинаға. Луч қабылдап жатыр, 30 күн деп айтты енді. Осындай баланың уақыты кеп қалып, тез-тез болды біз. Отырамыз, қой түнгі бір болсын, екі болсын, сол баланың арманына уже контроль жасап, точкасын қоямыз. Басында қатты қорқамын. Ертең енді Құдай сақтасын, мысалы, жүрегінде ақау бар балаларды бізге жазып жатыр да қазір кезде. Өмір болғаннан кейін мамасына бір поддержка беріп, баланың өзіне поддержкасын беріп, өлім жағын ойламауға тырыстырамыз. Ата-ана болғаннан кейін баланың емделуін қалайды, баланың ауырғанын көргісі келмейді. Сол себепті бүкіл жаңағы ниеті ойы баланың жазылып кетуінде болады. Бала кішкентай, бала сүйрет салғысы келеді, бала мектепке барғысы келеді, бала дос болғысы келеді, балалармен араласқысы келеді деген ой болады, бірақ дегенмен де ол второстепенный болады, екінші ретте тұрады. Қолындағы бар қаражатын соған жұмсайды. Кредит алады, үйін сатады, туысқандардан қарыз алады, анадан қарыз алады. Сөйтіп жүріп, өзі де проблемаға кіріп кетеді, өзі де стресске кіріп кетеді. Біздің қор тек қана баланың белгілі бір проблемасын шешпейді, біздің қор ата-аналарға да белгілі бір тұрғыда көмек береді.